Қазіргі уақытта жедел жәрдем қызметінің нақты мақсаты халыққа сапалы қызмет көрсету. Халық санының өсуіне байланысты қазіргі таңда кешкі 6-дан 10 аралығы уақытында өз шақыртудың көп түсуіне байланысты бригадалар жеткіліксіздігі байқалады. Алдағы уақытта тағы 20 бригадаға ұлғайтамыз. Жылдам келеді шақырысымен кетті, бір 15-10 минуттен шығады. Жедел жәрдем көңіліме шығады деп айталам, орташа деп айталам. Қазіргі кезде дәріхана жүйесі қарқынды даму үстінде. Шетел елдерінен көптеген дәрі-дәрмектер Қазақстанға келіп жатыр. Тұтынушылар европалық дәрі-дәрмектерді таңдайды. Қазіргі кезде фармацевтикалық мамандығын бітірушілері көп. Олар әрбір дәріханада жұмыс істейді. Қазіргі дәрі-дәрмектердің өндірушілері Австрия, Үндістан, Германия, Испания және Ресей. Дәріхана сөрелерінде өзіміздің отандық дәрі-дәрмектердің болғанын қалаймыз. Қамтылған аптекада істейтін қызметкерлер өте білімді, білікті сұраған нәрсеңді өздерін айтып, көмектесіп жібереді. Ол жағы жақсы. Бір дәрі алатын болсам, міндетті түрде өздерінің жаңағы ойларын айтып, қашан ішу керек бәрін айтып тұрады. Бізде аптекалардың сан алуан түрлері бар, және де астигматикалық және прогрессивтік линзалармен жұмыс жасаймыз. Түрлі тісті линзалардың түрлері өте көп, және бізде көбінесе шетелдік, Австрия және басқа елдердің линзалары бар. Тұрғылықты клиенттеріміз бар, олар келушілер өте саны көп. Мені қызықтыратын сұрақ, астаналық оптикалар отандық өндірушілермен бірлесіп жұмыс істей ме? Қазақстанда өндірілетін және қазақстандық тауарлар, соның ішінде Медрамзавод бізде сұлу тұр және өзіміздің қазақстандық прогрессивтік и сосын фотохромдық линзалармен жұмыс жасаймыз. Бізде фотохромдық линзалар өте жақсы өтеді, даму деңгейі өте жоғары. Мен ол жағына қуаным, Астанада сонда әрі орталықтарын пайда болғанына, әсіресе мұна жүрек қантамырларына, әсіресе орталықтарына қанша адамдарға бір рахметін айтып етіп жатыр. Ондай орталықтарға біз сөз жоқ разымыз. Қала өсіп бара жатыр, бірақ сол қаланың енді өсіміне уақыт ағымына сәйкес жауап бере алмай жатқан сияқты. Енді адам болғаннан кейін ол тәуліп талғамайды ауыратын. Сонан кейін мен оны айтып жатқан, мына түнделі өтіп кейде дәріхана іздеп қалатын кездер болады. Сол кезде жалпы тәулік бойы жұмыс істейтін дәріханалар көбірек болса деген тілек біздің.